ақтөбеде терроризмді насихаттаған үшін өңірдің үш тұрғынына қатысты үкім шығарылды олар дәстүрлі емес діни ағымды дәріптеумен айналысқан көрінеді алайда келушілердің бірі сөзін телефонға жазып алған кейін үшеудің ісі қылмыстық кодекстің үш бірдей бабы бойынша сотта қаралды оның арасында есірткі заттарын заңсыз сақтау дерегі де бар бүгін кінәлі деп танылған әр азаматқа жеті жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды енді олар қауіпсіздік деңгейі әртүрлі колонияларда жазаларын өтейтін болады. қылмыстық кодекстің 256 жүз 2 бөлігіне сәйкес Бесенбаев бағдатты кінәлі деп танып жеті жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын сондай ақ қылмыстық кодекстің 256 баба 2 алтыншы бөлігіне сәйкес дәулетов әділжанды және құлынтай ерсайынды кінәлі деп танып жеті жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын